Ауылдық жерде дәрігерлердің жетіспеушілігі өзекті мәселе. Қаратөбе ауданы бойынша бүгінге дейін маман тапшылығы байқалып келді. Аудан әкімдігі мен облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшылығының бірлескен жұмысының нәтижесінде 4 дәрігер жұмысқа қабылданды. Жұмысын бастап кеткен 4 маманның екеуі жалпы тәжірибе дәрігері болса, біреуі хирург, тағы бірі балалар дәрігері. Енді оларға қажетті жағдай жасалып, қолдау көрсетілуде. Атап айтқанда, жас мамандарға қазірдің өзінде аудан тарапынан жайлы баспана берілген. Мұның сыртында бір анестезиолог маман қос ауданға, яғни Сырым және Қаратөбеге белгіленген кесте бойынша қызмет көрсетеді. Алдағы уақытта да аудандағы дәрігерлер қатары толыға түседі. Нұрбол Құдайберген мамыр айынан бастап жұмысқа кіріскен дәрігердің бірі. Ең бірінші маманға керегі сол жылы баспанасы және тұрақты жұмысы. Бұл жерге келгенде әрине халқы да өте сондай кең пейіл, нағыз қазақы жер екен, маған ұнағаны өте қарапайым. Қосымша бүгінгі күнде біздерге 4 дәрігердің жетіспеушілігі бар. Егер де оның ішінде инфекционист дәрігер және ВОП дәрігері бар, қосымша керегі және терапевт дәрігері қажеттілігі туындап отыр.